Алматы қаласында өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының қолдауымен жыл сайын бастауыш сынып оқушыларының зерттеу жұмыстары бойынша арнайы байқау ұйымдастырылады. Конкурстың мақсаты жас ғалымдардың ғылыми зерттеу ісіне қызығушылығын арттырып, талантты өнертапқыштарды анықтау болып табылады. Бүгінгі конкурсқа Алматы қаласы бойынша 8 ауданнан 46 жұмыс келіп түсті. 46 жұмыстың ішінде топтық жұмыстар бар. Қатысушылардың жалпы саны 50. Бүгінгі жұмыстар осы конкурсты 3 кезеңде өткізілді. Мектеп ішінде, аудандық кезеңде, аудандық кезеңнен іріктеуден өткен оқушылар бүгінгі қалалық кезеңге қатысып отыр. Және де осы мектеп оқушыларының жасаған зерттеу жұмыстарын бүгінгі қазылар алқасы бағалайды. Байқауға қатысушыларға өз жобасын қорғау міндеттелген. Авторға баяндама жасауға бас аяғы 7 минут беріледі. Ол осы уақыт аралығында жұмыстың мақсатын, тақырыптың өзектілігін, нәтижесі мен құндылығын әділқазы алқасына толық түсіндіріп үлгеруі тиіс. Бастауыш сынып оқушыларының зерттеушілік іс-әрекетін дамыту қалыптастыру қазіргі заман талабы. Оқушы әрбір пәннен алған білім-білік дағдыларын өмірде пайдалана білуі қажет. Ендеше өзіндік іс-әрекет, яғни ғылыми тұрғыда алғашқы баспалдақ жасау, бұл бастауыш сынып оқушыларындағы оң өзгеріс деп айтуға болады. Мына қалалық білім жетілдіру институтының 5 жыл бойы осы бастауыш сынып оқушыларының арасында ұйымдастырып отырған конкурсы осындай заман талабынан туындап отырған сайыс деп айта аламыз. Ғылыми жобалар жарысы 3 бағытта өткізіледі. Олар тірі табиғат, мен және менің әлемім, математика, ғылым, техника деген аталымдарға бөлінген. Айым Айдарқызы қалалық байқауға осымен 3-ші мәрте қатысып отыр. Болашағына мол үміт күттіретін оқушы қатарынан 2 жыл бойы бас жүлдеге қол жеткізген. Бүгінгі сайысқа сүт өнімдерінің пайдасы туралы жаңа жобасын ұсынған Айым осы жолы да жоғары нәтиже көрсететініне сенімді. Менің осы ғылыми жобаға келіп таңдаған тақырыбым сүт тағамдарындағы кальцийдің адам ағзасына пайдасы. Бұл тақырыпты таңдаудағы мақсатым, менің сыныбымдағы көп балалар сүттің пайдасын білмейді, сүт ішкісі келмейді. Мен осы тақырыпты зерттеу арқылы, таңдау арқылы сүт тағамдарының құрамындағы пайдалы минералды заттардың пайдасын дәлелдегім келеді. Мен осы тақырыпты тереңірек зерттеу үшін Қазақ тағамтану академиясына бардым. Ол жерде мен сол Қазақ тағамтану академиясының негізін қалаушы Шарманов Төрегелді Шарманұлымен кездестім. Асыл тастан, ақыл жастан шығады демекші, оқушылардың білім ғылымға деген ынтасы зор. Олар бұл байқауға 3 ай дайындалып, әділқазы алқасына өз жұмысының қорытындысын ұсынады. Ұйымдастырушылар болашақта іс-шараның ауқымын республикалық деңгейге көтеріп, қатысушылардың санын арттыруды жоспарлап отыр. Бексұлтан Нұрланұлы, Илхам Аюпов, Жаңа күн.